Түркістан облысында 29 елді мекен сапалы ауызсумен қамтылады. 63 жобаны жүзеге асыруға бюджеттен 15,7 миллиард теңге бөлінген. Оның ішінде 34 нысан биыл пайдалануға берілсе, қалған 29 нысан келесі жылға өтпелі. Аталған мәселе облыс әкімі аппаратының апталық мәжілісінде кезекті рет талқыланды. Қазір уақытта жалпы жұмыстардың 98% аяқталып отыр деп айтсақ болады. Енді әрқайсына бөлек-бөлек тоқталып кететін болсақ, Сарыағашта 3 елді мекеніміз бар. Тасқұдық елді мекенінде 650 метр қазылып аяқталды, су бар. Шеңгелді елді мекенінде 952 аяқталды. Қазір жаңағы құбыр абсолютной трубалар салу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ақүйде ғана Сарыағаш бойынша қазір 950 метр ұңғыма қазылу керек, 920-сы қазылды. Енді осы бір жарым аптаның ішінде толық аяқталған жұмыстар, бұрылау жұмыстар. Жиында аймақ басшысы Дархан Сатывалы тұрғындарды ауыз сумен қамтудың маңызына тоқталып, құрылысы созылып кеткен нысандар бойынша аудан, қала әкімдері мен жауапты басқарма басшысына нақты тапсырма берді. Сондай-ақ жұмысты дұрыс атқармаған мердігерлердің мәселесін заң аясында қатаң қарауды тапсырды. Ал енді мынаны аудан үйтеді, мынау үйтеді деп отырсаңдар, аудан өзі жауап беретсе ол болмайды. Онда сіздер не керегі барсыздар? Істеп жатқандар істеп шығып жатыр да, ал істемегендер анан проблема істеп отыра бересіздер. Олай болмайды ғой. Әрбір подрядшікті қамшылап отырмасаң ешқайсысы жұмыс істемейді. Ақшаны алып алып жұмыс істемей соңынан кетсем деп ойлайды.